Сәлем достар, бүгін жұмыртқаның пайдасы мен зияны жайлы айтатын боламыз. Адам денсаулығы басты құндылық деп есептесек, өзіміздің ішіп жүрген асымыздың түп тамырына мән бергеніміз жөн. Мысалы, жұмыртқаның құнарлы әрі дұрыс болмысы құстың азығы мен саулығына тікелей байланысты. Ал құстағы жұмыртқаның толық дамымаған себебінен оның адам баласының денсаулығына кері әсері болады. Дүкеннен сатып алған жұмыртқаның таңбасына немесе қораптағы жазуына қарап, жұмыртқаның қандай екенін анықтауға болады. Сондықтан жұмыртқаны сатып аларда оның таңбасына аса мән бергеніңіз абзал. Мәселен, жұмыртқаның сыртында Д деген жазу болса, онда ол диеталық жұмыртқа деген сөз. Оның сақтау мерзімі 7 күн. Егер де С деген жазу болса, онда столовый деген сөз. Демек, асқа пайдалануға арналған жұмыртқа. Ал егер жұмыртқаның сыртында ондай жазу болмаса, міндетті түрде қораптағы жазуға мән беріңіз. Себебі қорапта барлық мәліметтер, сақтау мерзімі және қандай санаттағы жұмыртқа екені жазылады. Жұмыртқа сыртында таңдаулы деп тұрса, онда сапасы ең жоғарғы жұмыртқа деген сөз. Ал бірінші категория деп тұрса, онда ол таңдаулы жұмыртқадан кейінгі санаттағы жұмыртқа. Сол секілді екінші, үшінші категория деген жұмыртқа санаттары да бар. Ал қолдың жұмыртқасын сатып алған кезде, немесе үйіңіздегі тауықтың жұмыртқасын жинаған уақытта сырты лас болып тұрғанын көреміз. Сондықтан мұндай жұмыртқаны бірден тамаққа пайдалануға болмайды. Өйткені сырты таза болмағандықтан мұнда түрлі бактериялар болуы мүмкін. Сол себепті ең бірінші жұмыртқаны жуып алған дұрыс. Сол үшін ыдысқа су құйып, бір ас қасықтай тұз салып, жұмыртқаны жуған кезде сыртындағы бактериялардың бәрі өледі. Бәріңіз білетіндей, жұмыртқаның бір жағы доғал, бір жағы сүйір болып келеді. Ал оны тоңазытқыштағы жұмыртқа ұяшығына жинаған кезде сүйір жағын төмен қаратып қойған жөн. Көпшілік ақ жұмыртқаға қарағанда қоңыр жұмыртқаның пайдасы және құнарлы деп санап жатады. Алайда мұның жұмыртқа түсіне ешқандай маңызы жоқ. Жай ғана ақ тауықтың жұмыртқасы ақ болса, қара тауықтың жұмыртқасы қоңыр болады. Жұмыртқа көлемі әрдайым бірдей бола бермейді. Бірі үлкен болса, бірі кіші болып келеді. Олардың айырмашылығы да сол жұмыртқаның түсі секілді тауықтың жасына байланысты болады. Дүкеннен сатып алған жұмыртқаның кейбірінің сырты кедір-бұдыр болып жатады. Яғни жұмыртқаның бір тегіс болмауы жұмыртқа санатына тікелей байланысты. Мысалы, жоғарғы санаттағы жұмыртқаның сырты тегіс болып келсе, екінші, үшінші санаттағы жұмыртқа сырты бір тегіс болмайды. Сонымен қатар жұмыртқаның жарамдылық мерзімі өтіп кеткен құлақ тұсына шайқап білуге болады. Егер шайқағанда шылқылдаған судың дауысы естілсе, онда ол жұмыртқа жеуге жарамсыз. Сонымен қатар тағы бір жолы суға салған кезде су бетіне қалқып шықса, онда ол көп уақыт тұрып қалған жұмыртқа деген сөз. Осылайша үй жағдайында жұмыртқаны тексеріп көруге болады. Сонымен қатар жұмыртқаны тұтынғанда ескеретін бірнеше дүние бар. Ең бастысы, жұмыртқаны шикідей жемеген дұрыс. Жоғарғы температурада қайнағанда жұмыртқадағы бактериялар жойылады. Сонымен қатар жұмыртқаны қайнатқанда оның толық піскенін мұқият қарау қажет. Себебі шала піскен жұмыртқаны бірнеше сағаттан соң жеуге болмайды. Мысалы, жұмыртқаны ертеңге деп түнде шикілеу етіп қайнатқан болсаңыз, таң атқанға дейін оның ішінде бактериялар көбейіп, ол асқазан ішек жолдарына зиян келтіреді. Әсіресе жұмыртқа ерте жастағы балалардағы аллергияның себебі болуы мүмкін. Себебі жұмыртқада ақуыздар бар. Егер де ақуыз мөлшері көп болса, зат алмасу процесі бұзылып, бүйректің қызметіне кері әсер етеді. Сондықтан күніне 2 жұмыртқадан артық тұтынбаған дұрыс. Сонымен қатар, жұмыртқа құрамында холестерин көп. Сондықтан қанында холестерині жоғары адамдарға шамадан тыс жұмыртқа тұтынуға болмайды. Қорыта айтқанда, ішек инфекцияларын болдырмау үшін ең әуелі жұмыртқа сыртын жуып пайдалану керек. Сонымен қатар, ұзақ тұрып қалған жұмыртқаны тұтынбай және белгісіз жерден немесе көшеден бейтаныс адамнан жұмыртқа сатып алмау қажет. Жұмыртқаның сақтау мерзіміне де мұқият болған жөн. Мәселе, жұмыртқа +2 градуста 25 тәулік сақталатын болса, -2 градус температурада 90 тәулік бойы сақталады. Сіздермен ақпарат бөліскен Адам энд Тағам каналы. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.